Биыл қостанайлық дихандар мол астық алудан үмітті. Шамамен гектарынан 11 центнерден айналу тиіс деген болжам бар. Алайда жаздың жаңбырлы болуынан солтүстік аудандарда бидайдың дені әлінгі көк күйінде. Сондықтан басым бөлігі жалға жатқызылуда. Астықта өңірдегі жиын-терін жұмыстарының барысы жайлы тікелей эфирде қазір бізбен байланыстағы тілшіміз Мағауия Қалиев тарқатып айтады. Мағауия, сәлеметсіз бе? Қостанайлық дихандардың қарқыны қалай? Армысыздар, Астана. Қостанай облысында егін орағы енді қарқын ала бастады. Бүгінгі күнге дейін астық алқабының 15% жиналып алынған. Оңтүстік аудандар науқанды орталық болса, солтүстік өңір енді ғана кірісті. Жаз айларының жаңбырлы болуы бидайдың пісіп жетілуін үлгіртпей жатыр. Сол себепті жиын-терін жұмыстары созылып кетуі мүмкін дейді мамандар. Әзірге облыс бойынша гектар берекелігі 8,3 центнерден айналуда. Кей алқаптар 50 центнерге дейін түсім береді деген мәлімет бар. Мұндай көрсеткіш облыс тарихында болған емес. Негізінен топырақ құнарлы Сарыкөл, Ұзынкөл, Меңдіқара, Федоров аудандарында астық шығымы орташадан жоғары. Ал енді оңтүстік аудандарда 5-7 центнерден айналады. Осы жақында елбасы алдында есеп берген облыс әкімі Нұрал Садуақасов биыл 4,5 миллион тонна астық жинаймыз деген еді. Соған қарағанда гектар түсімі 11 центнер шамасында болуға тиіс. Бұл орташа көрсеткіш. Қазір біз Қостанай ауданы аумағындағы шаруа Ибраш Естаевтың астық алқабында тұрмыз. Ибраш Естаевұлы, егін орағы қалай жүріп жатыр? Сіздерде қазір осы науқан барысында, жұмыс барысында кедергі болған жайттар бар ма? Ал енді мынау егін бүгін басталды. Ауа райы жақсы. Ал енді жанар жағармай жеткілікті. Адамдарымыз бар, техникамыз жүріп жатыр. Ал енді мына бірінші түсімі егініміздің өте жақсы болып тұр. 25-27 центнерден түсімі болып тұр. Сондықтан менімше осы айда, 42 айында, егер ауа райы жақсы болса, осы айдың аяғында егінді бітіреміз. Ибраш Естаевұлы, мынау Қостанай облысы ауыл шаруашылық тауарын өндіруде республикада үшінші орын алғанымен бар мүмкіндікті әлі толық пайдалана алмай отыр. Елбасы таяуда келген сапарында осындай сын айтқан еді. Енді ондай одан қандай қорытынды шығаруға бар? Ал енді ол сынды естідік, енді оны өндіру үшін мынау Россия санкция жариялады ғой. Сондықтан бізге ол өте қолайлы. Қалай болғанда да сол жаңағы әлгі істелінбей жатқан цехтарды, зауыттарды бәрін жандандырып, соған орай сонымен жұмыс істесек, бізге өте жақсы болады деп ойлаймын. Рахмет сізге. Қазір диқандарды баға мәселесі алаңдатады. Әзірге азық-түлік корпорациясы мемлекеттік қорға қанша астық сатып алатындығын, оның бағасын анықтап белгілеген жоқ. Тек ауыл шаруашылық министрінің баға жоғары болады деген сөзін місе тұтып отыр. Шамамен бидайдың тоннасы 35 мың теңге маңайында болуға тиіс. Әсел. Рахмет, астықты өңірдегі жиын-терін жұмыстарының барысы жайлы бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Мағауия Қалиев.